Жақында Маңғыстау облысының соты 3 ақпанда Бейнеу кентінде Лота клуб кеңсесін видеоға түсіріп, өртеп жіберген Әсет Сүлейменов деген азаматқа қатысты шешімін шығарды. Сот 20 жылдан бері құмар ойынға байланған жігітті 5 жылға шартты мерзімге соттады. Әсет Сүлейменов клубты өртер алдында әлеуметтік желіде белсенді болып жүрген еді. Енді 7 айға созылған сот біткеннен соң Facebook-ке қайта келіп, соттың шешімі туралы пост жариялады. 7 айға созылған Лото клуб кеңсесінің соты бітті. Алланың қалауы мен достарымның, ағанелерімнің, халықтың дұға тілектерінің арқасында 5 жыл шартты мерзімге сотталдым. Ең бастысы әке-шешемнің, бала-шағамның, бауырларымның қасындамын. Енді қалда күтіп тұрған азаматтық сот бар. 9 миллион өтемақы төлену керек. Бас аман болсын. Ер жігіттің басында құлар қан шыр емес. Бұл сынақтан да шығармыз. Қолда көрсетем деген бауырлар бар болса, Каспи Голд нөмірім осы 8776-040-8540 Әсет Сүлейменов деп жазған. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.